Шыңғысхан өлгеннен кейін өзінің үлкен ұлы Жошыға Ертіс өзенінің батысындағы байтақ жерді мұраға қалдырады. 1229 жылы Қарақорымдағы құрылтайда ұлы хан болып үгедей сайланады. Құрылтайда оңтүстік Қытайды, Кореяны және батыстағы жерлерді жаулап алу туралы шешім қабылданады. Жорықты Жошының ұлы Бату басқарады. 1236 жылы Волга Болгарияны жаулап алады. Одан әрі Қара теңіз маңайындағы жерлер түркі қыпшақтардың және орыс князьдерінің жерлеріне басып кіре бастайды. Орыстардың Рязань, Чернигов қалаларын жаулап алады. 1240 жылы Киевті алады. Қыпшақтар жеңіліске ұшырайды. Олардың бір бөлігі қол астына кірсе, қалғандары Котян ханмен бірге Венгрияға қашады. Бағынбаған қыпшақтарды қудалау мақсатында 1241 жылы Бату Венгрияға жорыққа шығады. Бату Венгрияны, Чехияны, Богемияны, тіпті Адриат теңізіне дейін жаулап алады. 1241 жылдың 9 сәуірінде Лигниция тұсындағы шайқаста поляк неміс әскері талқандалады. 1241 жылғы 11 сәуірде Шайо маңындағы шайқаста венгрлер мен хорваттар әскері қырылады. Еуропа дүр сілкінеді. 1241 жылы ұлы хан үгедей қайтыс болады. Бату кері қайтуға бел буады. 1243 жылы Бату Волга өзенінен төмен Сарай қаласында қоныстанады. Ол Алтын Орданың алғашқы ханы атанады. Оның мемлекеті Ертістен Дунайға дейін, Уралдан солтүстікте Жетісуге дейін созылады және Батудың ағайындыларына бөлінеді. Орыс князьдығы орданың вассалдық тәуелділігінде болады және салық төлейді. Князьдер ордада князьдік билік етуге жарлықтар алады. Алтын Орданың әскери әкімшілік құрылымы болады және Қарақорымдағы ұлы ханға бағынады. 1269 жылдан бастап Алтын Орда тәуелсіз мемлекетке айналады. Сарай қаласы ірі мәдени орталық болады. Қалада кітапханалар болады. Орта Азия мен Таяу Шығыстың әйгілі ғалымдары өмір сүреді және қызмет етеді. Орда хандары діншіл болады. Қарапайым көшпенділер тәңіршілдер болған. Басқа конфессияларға, христианға, исламға, иудаизмге қыспақ көрсетілмейді. 1312 жылы Өзбек хан болып сайланады. Ол мемлекеттік дін ретінде исламды жариялайды. Өзбек ханның басқаруында мемлекет жоғары даму деңгейіне жетеді. 150 адамға дейін өскен жаңа қалалар салынады. Сауда-саттықтың дамуының арқасында ел байиды. 1342 жылы Өзбек хан қайтыс болады. Ордада билік үшін күрес немесе ұлы хаос ұзаққа созылады. Билік жүйесі құлдырайды. Далалық дәстүрлер жүйесі 20 жыл ішінде 25 ханды ауыстырады. Бұл дағдарысқа және мемлекеттің құлдырауына алып келеді. Алтын Ордаға жасалған бұл зор соққы темірмен бірге Алтын Орда ханы Тоқтамыштың соғысына жалғасады. Мемлекет 1391-1395 жылдары мүлде құлдырайды. Бүлікшілік кезінде көптеген татарлар князьдердің икемді саясатының арқасында күшейіп, кең етек жайған Мәскеу князьдығына өтеді. Татарлар шоқынуды қабылдап, Мәскеу князіне қызмет етуге қалады. Лев Гумилевтің пікірінше, татарлардың пассионарлығы болашақ орыс мемлекетін құруға зор ықпал етеді. 15 ғасырда Алтын Орданың жекелеген мемлекеттерге ыдырауы басталады. 1426 жылы Қырым хандығы, 1428 жылы көшпенді өзбектер мемлекеті, 1438 жылы Қазан хандығы, 1459 жылы Астрахан хандығы, 1465 жылы Қазақ хандығы, 1480 жылы Угра өзеніндегі орыстар мен орда әскерлерінің текетіресінен соң Мәскеу князьдігі тәуелсіздік алады. 13 ғасырда Алтын Орданың құрамына кірген заманауи татарлар, башқұрттар, ноғайлар, қазақтар, өзбектер өздерінің ата-бабалары сияқты түркі тілінде сөйлейді. Жылы ұлы Мәңгі хан қайтыс болады. Оның ағайындылары Құбылай мен Арық Бұға арасында билік үшін күрес басталады. Құбылай жеңіп, 1264 жылы ол ұлы хан атанады. Құбылай Астананы Қарақорымнан Қытайдағы Пекинге көшіреді. 1273 жылы Құбылай оңтүстік Қытайдың Сун әулетімен шайқасты бастайды. 1279 жылы Құбылай бүкіл Қытайды жаулап алады. Оңтүстік Қытаймен шайқас үзіліспен 1235 жылы басталып, 40 жылға созылады.
Құбылайдың кезінде алғаш рет Қытай бірыңғай мемлекет болып бірігеді. Сонымен қатар Вьетнам, Камбоджа, Бирма, Манчжурия, Корея, Тибет елдері жаулап алынады. Олар түгел дерлік вассалды мемлекеттерге айналады. 1274 жылы Құбылай үлкен теңіз флотын жинап, Жапонияға бет алады. Бірақ теңіз толқыны кемелерді қиратып, жорық сәтсіз аяқталады. 1280 жылы Құбылай жаңа Юань әулетін құрады. 1293 жылы Құбылай үнді мұхитында сауда-саттық жасау үшін теңіз портын құру мақсатында теңіз флотын Ява аралын жаулап алуға жібереді, бірақ жорық сәтсіз аяқталады. Құбылайдың кезінде ірі империя құрылады, күшті мемлекеттік аппарат құрылады, Қытай үлгісінде жаңа қалалар салынады, сауда-саттық дамиды. Құбылай ұлы хан атанады. Құбылай жаңа дінді Тибет буддизмін қабылдайды. Ол империяда Тибет дін басшыларына артықшылық құқық ұсынады. 1269 жылы ол ұйғыр жазбасының орнына жаңа Тибет жазбасын қабылдайды. Құбылай көшпенді тәңіршілдердің дүние танымын буддизмдік өркениетке байланыстырады. Бұл ұлы дала көшпенділер идеологиясының біртіндеп құлдырауына рухани және саяси дағдарыс қалып келеді. 1294 жылы Құбылай қайтыс болады. Одан әрі мемлекеттік билік әлсірейді. Құбылайдың ұрпақтары салтанатты өмір салтын ұстанады. Елді жемқорлық жайлап, империя біртіндеп құлдырайды. 1368 жылы Қытай халқы көтеріліс жасап, соңғы император Тоғон Темірді құлатады. Ол соңында қалған әскерлерімен Монғолияға қашады. Бір мың 252 жылы ұлы Мәңгі хан Иранға жорыққа шығады. Жорықты Шыңғыс ханның немересі Хулагу басқарады. Жорық мақсатының бірі Бағдат халифатын, Египетті жаулап алу және құпия қоғам Исмаилиттер сектасын жою болады. Лев Гумилевтің пікірінше, бұл Исмаилиттерге қарсы крескерлер жорығы болады. Олар 250 жыл бойы таяу шығыстағы бүкіл елді үрейде ұстайды. Исмаилиттер жасырын өлтірушілерді жіберу арқылы ұнамайтын билеушілерді өлтіреді. 1256 жылы Хулагу исмаилиттердің 40 қамалын жаулап алып, сектаны жояды. 1258 жылы Хулагу Бағдатқа баса көктеп кіреді. Онда ол аббаситтердің 500 жылдық династиясын жойып, Бағдат халифтерінің бүкіл қазынасын иемденеді. Сирия мен Палестинаны жаулап алу мүмкін болмайды. Оған себеп 1260 жылы Айн Жалут кезеңіндегі шайқаста түркі мәмлүктерден жеңіледі. Хулагу солтүстік батыс Иранды және Тебриз астанасы мен Әзірбайжанды қамтыған жаңа мемлекетті құрады. Хулагушылар ауыспалы жеңіспен Алтын Орданың Египет мәмлүктерімен шайқасады. 1310 жылы ұлы уәзір тарихшы Рашид ад-Дин Газан хан мен Олжайту ханның басқаруымен Шыңғыс хан империясының тарихына қатысты жазбалар жинағын басып шығарады. 1336 жылы соңғы Илхан Абу Саид қайтыс болады. 1340 жылы Хулагушылар империясы ыдырайды. Шыңғыс ханның ұлы Шағатай Балқаш көлінің оңтүстік шығысын, Жетісу мен Мавераннахрды, Бұқара мен Самарқанд қалалары мен Сырдария мен Амударья арасындағы өзен арасын, сондай-ақ Қашқар, Хатон қалалары мен Шығыс Түркістанды мұраға алады. Мемлекет Қарақорымдағы ұлы ханның тәуелділігінде болады. Мемлекет Шыңғыс хан тұқымдарының арасындағы тартыс үшін күрес орнына айналады. Одан бейбіт тұрғындар жапа шегеді. Мемлекеттің көшпенді тұрғыны түркілер болады. Онда ірі рудың бірі Дулат руы болады. Кейін түркілер Шағатай тұқымдарынан билікті алып қояды. 1348 жылы Шағатай тұқымдарының мемлекеті шығыста Шығыс Түркістан мен Жетісу Мағолстан мемлекеті, мағолдар деп көшпенді түркілер аталған. Ал батыста Самарқанд орталық қаласы мен Мавераннахр мемлекеті болып екіге бөлінеді. 14-ші ғасырдың соңында батыстағы билікті болашақ жаулап алушы Темір өз қолына алады. 1389 және 1392 жылдары Темір Мағолстанға жорыққа шығып, Мағолдар хандарын күйретеді.
Темірден жеңілген Моғолстан шағын мемлекет болып, 15-ші ғасырдың соңында ыдырайды. Түрк руының барлас ұрпағынан шыққан ұлы жаулап алушы Темір 1336 жылы кеш қазіргі Шахризап қаласының маңында дүниеге келеді. Темір дарынды ұйымдастырушы болады. Ол сенімді әскер жинайды, кейін олардың санын арттырады. 1370 жылы Темір Ауғанстандағы Балқ қаласын жаулап алып, оның билеушісі болады. Темір жаңа қалаларды басып алып, мемлекеттің аумағын кеңейте бастайды. 1386 жылы Темір Парсыға және Күнгей Кавказға жорыққа шығады. Тифлис, қазіргі Тбилиси, Тебриз, Исфахан қалаларына басып кіреді. 1389 жылы Темір Моғолстанға жорыққа шығып, толығымен елді күйретеді. 1391 жылы Темір Алтын Орда ханы Тоқтамышқа қарсы жорыққа шығады. Ол Волга өзеніне дейін жақындайды. 1391 жылғы 18 маусымда Тоқтамыштың әскерлерімен ұрыс орын алады. Тибул ұрысында Темір жеңіске жетеді. 1392 жылы Темір Парсыға жорыққа шығып, бір қатар қалаларды басып алады. Сондай ақ Бағдатты жаулап алады. 1395 жылы Алтын Орда ханы Тоқтамыш Темірдің иелігіндегі Ширванға тойтарыс жасайды. 1395 жылғы 14 сәуірде Терек өзенінде Темір мен Тоқтамыш арасында шайқас болады. Тоқтамыш толығымен жеңіліп қашады. Татарларды қудалап, Темір Волгаға дейін жақындайды. Сосын батысқа Дон өзеніне аттың басын бұрады. Орыс қаласы Елецке жақындап, оны түгел өртейді. Мәскеуде соғысқа үлкен ауыртпалыққа дайындалады. Бірақ Темір кері оңтүстікке қарай қайтады. Алтын Орданың күштілігін ақырғы рет әлсіретеді. 1398 жылы Темір Үндістанға, Ауғанстанға басып кіріп, Делиге жақындайды. 1398 жылы 18 желтоқсанда Делидің түркі билеушісі Султан Махмудқа қарсы шайқас бастап, Темір жеңіске жетеді. Делиді жаулап алып, және орасан зор олжаға кенеліп, Темір Самарқандқа оралады. 1400 жылы Сирияға жорығын бастайды. Темір Алеппо, Дамаск пен Бағдатты басып алады. Темір қатыгездігімен ерекшеленеді. Исфаханда, Бағдатта және Дамаскіде ол 10,000-ден шабылған бастардан пирамида қалдырады. Бұл оның психикасындағы ауытқулармен түсіндірілуі мүмкін. Темір ұлы стратег және соғыс данышпаны болады. Өзінің әскери компанияларын алдын ала белгілейтін болған. 1402 жылы Анкара түбінде түрік султаны Байзетпен ұлы шайқас орын алады. Османдарға тойтарыс беріп, Темір Султан Баязетті тұтқынға алады. Темір Иран, Ауғанстан, Армения, Грузия, Орта Азияны қамтыған ірі империяны құрады. Ол қалалардың, жолдардың құрылысына аса көңіл аударады. Ғылым ғалымдарына қолдау көрсетеді. Өзі шахматты жақсы ойнаған. Ол Самарқандта керемет сарайлар салған. 1400 жылы Яссыда Қожа Ахмет Яссауидің кесенесін салған. Темір Қытай, Үндістан, Египет елдерімен дипломатиялық қатынаста болған. Франция және Англия корольдерімен дипломатиялық хат алысқан. 1405 жылы Темір Қытайға жорыққа шығады, бірақ жорыққа кенет ауырып қайтыс болады. Ол қайтыс болғаннан кейін империя ыдырайды. Темірдің шөбересі Бабыр 1483 жылы дүниеге келеді. Темір қайтыс болғаннан кейін оның мемлекеті өзара соғыс салдарынан біртіндеп ыдырай бастайды. 1504 жылы Бабыр Кабулды жаулап алып, жергілікті ауған тайпаларын өзіне бағындырады. Оны ертегі Үндістан және оның сансыз байлығы қызықтырады. 1519 жылы Бабыр Үндістанға бірнеше рет жорыққа шығады. Ол солтүстік Үндістанның біршама аумағын жаулап алады. 1525 жылы Бабыр Үндістанға 5-ші рет жорыққа шығып, 1526 жылы 21 сәуірде Панипат тұсындағы шайқаста Дели Султаны Ибрагимді жеңіп, Дели мен Агру қалаларын жаулап алады. 1527 жылдың 27 наурызында Үндістанның Раджупуттарымен шайқасып, Бабыр жеңіске қол жеткізеді.
1529 жылғы 6 наурызда Бабур ауғандар мен бенгал әскерлерін тойтарып, бүкіл солтүстік Үндістанды жаулап алып, ұлы мағолдар империясының негізін қалайды. Сол заманда түркілерді мағолдар деп атаған. Үндістанды мағолдардың билеу кезеңі үндіс мұсылман мәдениетінің дамыған кезеңі болады. Бабыр дарынды ақын болған, ол өзінің Бабыр Наме атты керемет туындысын қалдырған. 1530 жылы Бабыр қайтыс болады. Билік басына оның ұлы Хумаюн отырады. Хумаюнға оның ағайындылары арасындағы текетірес пен бөліске салынған империяның бірлігі үшін күресуге тура келеді. 1556 жылы Хумаюн қайтыс болады. Султан болып Акбар сайланады. Акбар ұлы билеуші болады. Ол бүкіл Үндістанды жаулап алады. Оның билігінде Үндістан алғаш рет бір мемлекетке бірігеді. Акбар қалалар, жолдар салып, сауда-саттықты дамытады. Ел байып гүлдене бастайды. 1605 жылы Акбар қайтыс болады. Таққа оның ұлы Жахангер отырады. Ол әкесінің империяны кеңейту саясатын жалғастырады. Жахангердің билігі кезінде әйгілі Тәж-Махал кесенесі тұрғызылады. 1658 жылы оның ұлы Аурангзеб император атанады. Оның кезінде империя орасан зор аймақты қамтиды. 1707 жылы Аурангзеб қайтыс болады. Одан кейін Маратх, Сик және ауғандардың көтерілісі салдарынан империя құлдырай бастайды. Және оның ұрпақтары арасында билік үшін күрес басталады. Ұлы мағолдар билігі әлсірейді. 1805 жылы ағылшын лорды Лейк Делиді жаулап алады. Үндістанда отарлау басталады. 1857 жылы Үндістан жауынгерлерді көтеріліс жасап, Делиге басып кіреді де, мағол императорларының мұрагері Бахадур Шаққа жаңа империяны құру туралы жарлыққа мәжбүрлеп қол қойдырады. 1858 жылы ағылшындар көтерілісті басып тастайды. 1858 жылғы қыркүйекте ағылшындар Мағол империясының институтын тарату туралы жариялайды. 1877 жылы ханшайым Виктория Үндістанның императоры мәртебесіне ие болады. Осылайша ұлы жаулап алушы темір ұрпақтарының 300 жылдық ұлы мағолдар династиясы аяқталады. Он үшінші ғасырда Оғыз руы Қайы Ертоғырылдың басқаруымен Орта Азия Анатолияға қазіргі Кіші Азия қоныс аударады. Сүлжүк Султанның иелігіне өтеді. Оларды Султан қызмет етуге қабылдайды. Түркілер ұлтының атауы берілген оның ұлы Осман күшейіп, ру иелігін кеңейте бастайды. 1326 жылы оның ұлы Орхан Бурса қаласын жаулап алып, билік тәуелсіз князьдігін құрады. Кейін түркі османдар басқа оғыз биліктерін біріктіріп, Византия империясының жерлерін жаулап алады. 14-ші ғасырда Султан бірінші Баязет Балкандағы Византия иелігін, сондай-ақ Болгарияны, Сербияны, Македонияны, Грецияны жаулап алады. 14-ші ғасырдың соңында Султан Баязет үлкен мемлекет құрады. 1402 жылы Баязет Анкара тұсындағы темірмен болған шайқаста жеңіліп, тұтқынға түседі. Осы османдардың Еуропаны жаулап алуына 50 жылға тосқауыл болады. 1453 жылы Султан II Мехмет Константинопольге басып кіріп, оны Ыстамбұл атауына өзгертіп, мемлекеттің астанасы етіп бекітеді. Султан II Мехмет елдің аумағын батыс пен шығысқа қарай кеңейтеді. Османдар мемлекеттік басқаруды және әскерді ұйымдастыруды селжұқтардан үйренеді. Бұл әскердің тиімді басқаруын және шайқасуға қабілеттілігін қамтамасыз етеді. Екінші Мехмет Балқан елінен шыққан ата-аналарынан ерте іріктеп алынған және исламды қабылдаған янычарлар гвардиясына сенім артады. Осман империясының мемлекеттік діні ислам болады. 1512 жылы бірінші Селим Султан атанады. Ол Сирияны, Палестинаны, Египетті, Арменияны жаулап алады. 1520 жылы таққа ұлы Сүлейман отырады. Ол күшті әскери теңіз флотын құрады. Осы әскери теңіз флоты әйгілі корсар Хайреддин Барбароссаның басшылығымен жерорта теңізінде Испаниямен және Венециямен сәтті шайқастарды жүргізеді. Ол солтүстік Африка, Алжир, Тунис елдерін жаулап алады. Ұлы Сүлейманның билігінде империя Азия, Еуропа, Африканы қамтиды.
Стамбул Европа мен Азияның ең бай және әсем қалалардың біріне айналады. Бұл Осман империясының ұлы шыңы еді. Осман империясының күштілігі Европа елдерін күйзеліске алып келеді. Әдетте империяның шыңға көтерілуі сияқты құлдырау кезеңі де болады. Бұл 17-ші ғасырда басталып, 18-ші ғасырға дейін жалғасады. Империяның құлдырау себебінің бірі жайлап кеткен мемлекеттік аппараттың жемқорлығы еді. Мемлекеттік аппарат грек, албан, славян, араб, парсы сияқты әртүрлі халықтардан құралады. 17-ші ғасырда Австриямен шайқаста Түркия, Венгрия мен Трансильваниядан айырылады. 17-ші ғасырда Ресеймен шайқаста жеңіліп, 1783 жылы империя Қырым мен Украинаның бір бөлігінен айырылады. 1828 жылы Греция тәуелсіздікке қол жеткізеді. Орыс-түрік соғысының нәтижесінде 1878 жылы Сербия, Черногория және Болгария тәуелсіздікке ие болады. 1914 жылы Түркия Германия тарапынан алғашқы дүниежүзілік соғысқа шығады. Түркия жеңіліске ұшырап, таяу шығыстағы солтүстік Африкадағы және Балқандағы иелігінен айырылады. Мемлекет Антанта әскерлерімен қоршауға алынады. Түрік халқы Мустафа Кемал Ататүріктің басқаруымен басқыншыларды қуып шығады. 1920 жылы Анкарада жаңа парламент Түркияның ұлы ұлттық жиналысы шақырылады. Оны ұлттық бостандық қозғалысының ұлы жетекшісі Мустафа Кемал Ататүрік басқарады. 1922 жылы Түркияның ұлы ұлттық жиналысы Осман империясын тарату және жаңа түрік мемлекетін құру туралы шешім қабылдайды. Барлық империялар уақыт өте құлдырайды. Олардың сынықтарынан жаңа мемлекеттер құрылады. Өткен мың жылдық тәжірибе барлық халықты соғыссыз, зорлық-зомбылықсыз, біздің ортақ үйіміз, керемет жер планетамыздың игілігі үшін келісіммен бейбіт өмір сүруге шақырады.